Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтар бастарының студиясында Азамат Әбілқайыр, сударармада Самалжан Темір. Арқада тағыда ат құлағы көрінбейтін боран басталды. Нұрсұлтаннан сыртқа қатынайтын жолдың бәрі жабық. Қазавтожол 6 облыста ауа райының қолайсығына байланысты республикалық маңыздағы жалпы көлемі 4862 шақырымды құрайтын 23 жол учаскесінде көлік қозғалысына шектеу қойылғандығы жайында хабарлады. Тұрғындар ескертуге қаншалықты құлақ асуда. Ердәулет Ыбырайымның материалы. Бұған дейінгі борандар үлкен сабақ болды, сондықтан да шығар, ұялы телефонға осыдан бірнеше күн бұрын жел күшейеді, көк тайғақ болып, тұман түседі, қар жауады деген хабарлама келе бастады. Сол болжам кеше кешке расталып, көз аштырмайтын ақтүтек боран басталған болатын, ол әлі басылар емес. Қашан басылатынын нақты айту да қиын. Қауіпсіздік үшін еліміздегі күре жолдардың 5-тен 1-інде барлық көлік түрі үшін қозғалыс тоқтатылды. 700-ден астам арнайы техника жолда аршуға жұмылдырылған. Өкілетті мекеме жүргізушілер немесе жолаушылар тарапынан қандай да бір сұрақтар туындаған жағдайда 14-03 нөміріне хабарласуға болады деп ескертеді. Қазгидромет мәліметтері бойынша 19 ақпанда ауа райының нашарлауына байланысты 4 аумақта, олар Нұр-Сұлтан қаласында, Ақмола, Қостанай және солтүстік Қазақстан облыстарында дауылды ескерту жарияланды. Біздің берген ұсыныстарымызды орындауды және елді мекендерден тыс жерлерге шықпауымызды сұраймыз. Десе де оған құлақ асушылар әдеттегідей аз сияқты. Өткен тәулікте Ішкі істер министрлігі және жол қызметкерлерімен жолда қалған 247 адам, оның ішінде 27 бала құтқарылды. 140 техника қар құрсауынан шығарылған. Қаладағы қатынаста айтарлықтай қиындаған. Айналма жолдар, сондай қала ішіндегі кей жолдардың белгілі бөліктерде уақытша жабық тұр. Қоғамдық көліктер уақытынан кешігуде. Тек Елорданың өзінде 31 әуе рейсі кейінге қалдырылды. Нұрсұлтан қаласында таңғы сағат 5-тің кезінде 1-ші ауысымдағы 1-ші 11-ші сынып оқушылар үшін сабақ болмайтындығы хабарланған болатын. Қазір сағат 12, міне осы ауа райының қолайсыздығына байланысты 2-ші ауысымдағы барлық мектеп оқушылары үшін, сондай-ақ колледждің 1-ші 2-ші курс студенттері үшін сабақ тоқтатылатындығы хабарланды. Ердәулет Ыбырайұлы, Аян Сәрсенбаев, хабар. Желдің ұйытқуына және қарлы боранға байланысты Ақмола облысында шұғыл штаб құрылып, өз жұмысын бастады. Жолда қалған 100-ге жуық жолаушы құтқарылды. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Алексей Советов хабарлады. Оның айтуынша, құтқару жұмыстары өткен тәулікте барлық аудандарда жүргізілген. Абырой болғанда адамдардың бәрі дін аман, ал түнде жолдарда ақтүтек бораннан түк көрінбей көлік қозғалысы қиындаған. Әсіресе Еремин тау, Атбасары, Целиноград, Ақкөл және Шортан аудандарында жол қатынасы қиындаған. Настоящее время на территории области. Қазіргі таңда облыс бойынша 5 бағыттағы республикалық жолдар ғана уақытша ашылды, ал қалған 14 күре жол әлі жабық. Қазір аудандардағы барлық жылыту бекеттері жұмыс істеп тұр. Жолда қалып қойғандарды сондай орындарға жайғастырып жатырмыз. Солтүстік Қазақстан облысында қар құрсауында қалып қойған 250 адам құтқарылды. Оның 25-і бала. Өңірде кеше боран соғып бірнеше бағыттағы жол жабылды. Полицейлер мен төтенше жағдайлар қызметі күшейтілген жұмыс кестесіне көшкен. Ескертуге қарамастан кейбір адамдар жолға шығып батып қалған. Мәселен, Шахтской ауылы маңында жүкті әйел мен балалары құтқарылып, аман есен үйіне жеткізілді. Ғабит Мүсірепов ауданында қар кептелісінде 21 бірлік автокөлік және оның ішінде 40 адам және 2 бала құтқарылды. Благовещенка Қайранкөл облыстық маңызы бар автожолында Қытай Халық Республикасының азаматы қар кептелісінде қалған туралы хабарлама келіп түсті. Аталған оқиға орнына төтенше жағдайлар бөлімінің және патрульдік полиция бөлімінің қызметкерлері келіп, аталған азаматты қар кептелісінен шығарған. Дәл осы өңірде эпидемиологиялық маусымға қарсы өңір қазынасынан 52 миллион теңгеге 60 мың доза ресейлік вакцина сатып алынған. Бірақ нәтиже шамалы. Осыған дейін 200-ге жуық адам тұмау жұқтырып, тағы 20 мыңға тарта тұрғын жедел респираторлы вирустық инфекцияға шалдыққан. Сырқаттанғандардың басым бөлігі 14 жасқа толмаған балалар. Ақ халаттылардың айтуынша, бұл дертке шалдыққандардың қатары соңғы аптада тым артқан.
Эпидемиялық маусым басталғаннан бері осы солтүстік қазақстан облысында тұмаудың 196 жағдайы тіркеліп отыр. Оның А типті айтатын болсақ 95 жағдай, а Б типті 101 жағдай тіркелді. Және айтатын болсақ, осы өткен жұмадағы көрсеткіштермен салыстыратын болсақ 7% артқаны байқалып отыр. Оны негізі осы ауа райының күрт өзгеруімен байланыстырамыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, жыл сайын маусымда тұмау ауруынан әлем бойынша 290 мыңнан 650 мыңға дейін адам көз жұмады. Биыл жыл басынан бері ақшының өзінде осы аурудан 10 мың адам жан тапсырған. Ал Англияда жылына орта есеппен 17 мың адам қайтыс болады. Қытайда коронавирустан көз жұмғандар саны артып барады. Соңғы мәліметке қарағанда қауіпті дерттен 2000-нан астам адам қайтыс болды. Бір тәуліктің ішінде 136 адам жан тапсырған. Оның 132-сі Хубей провинциясының тұрғындары. Бұл туралы Қытайдың ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы хабарлады. Ал COVID-19 вирусын жұқтырғандардың жалпы саны 75 мыңнан асады. Басым бөлігі Қытай азаматтары. Коронавирустың таралуына байланысты Ресей билігі Қытай азаматтарын елге уақытша кіргізбеу туралы шешім қабылдады. Жаңа ереже бейсенбіден бастап күшіне енеді. Енді Қытайдан Ресейге оқу, жұмыс, туристік және басқа да мақсатпен келгендер шекара аса алмайды. Шектеудің транзиттік жолаушыларға қатысы жоқ. Ел жаңалықтарына ойтысақ, Батыс Қазақстан облысында өткен жылы азық-түлік өнімдерінен алынған 2200-дей сынаманың 20% Еуразиялық экономикалық одақтың техникалық регламенттеріне сай болмай шыққан. Әсіресе тауардағы мәліметтің мемлекеттік тілде болмауы, өндіруші мен оның сатушы тарапынан өнімнің шыққан күні жайлы жалған ақпараттың жазылуы жиі кездескен. Ал зертханалық сараптама барысында 22 өнімнің микробиологиялық сәйкессіздігі анықталды. Тексерістен соң кәсіпкерлерге жалпы сомасы 669 мың теңгеге айыппұл салынды. Олардан әрі ет тағамдары, одан кейін сүт тағамдарының, одан кейін жаңағы бұқтырылған ет дейді ғой бізде. Ет консерві солардан анықталған. Мысалы, ішек бактериялары. Олар, жаңа айттым, олар адамға қауіпті болып есептеледі. Сондықтан сол 2 тоннадай астам тағамдарды біздер сол поставщиктерге өздеріне қайтарылып, сол өздері арқылы жойылды. Түркістан облысының Қазығұрт ауданында еңбек бағдарламасының жас кәсіпкер жобасына тұрғындар арасында қызығушылық артқан. Өткен жылы 354 азамат осы бағдарлама бойынша 505 мың теңге көлемінде қайтарымсыз грант алып кәсібін ашқан. Олардың арасында көп балалы аналар, жастар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар да бар. Салтанат Әшімова Қазығұрт ауданының тұрғыны, 5 баланың анасы. Осы уақытқа дейін бала күтімімен үйде отырған, жұмыссыз ретінде тіркеліп, нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 3 айлық курсты тамамдапты. Нәтижесінде бизнес идеяға бөлінген 505 мың теңге көлеміндегі мемлекеттік грантқа ие болған. Оған өзінің сән салонын ашып, қыз-келіншектерге қызмет көрсетуде. Заманның талабына қарай көп қыз-келіншектер енді тойға несіз бармайды, боянып, тырнақсыз дегендей. Енді осы мамандық таңдадым, өзіме ұнайды, бұрыннан өзім қалайтын едім. Жаңа үкіметке рахмет, осы әйтер көп бала аналарды қолдап бұйыртып атқанда, қазір жақсы жаман емес күнделік табысым бала шағама жетеді. Өткен жыл ауданда 4653 отбасы 3.7 миллиард теңге көлемінде атаулы әлеуметтік көмек алған. Ал жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 268 отбасы 6%-тік шағын несие алып жұмысын жандандыруда. Олардың дені шаштараз, әсемдік салоны, дүкен, асхана сияқты әлеуметтік нысандар ашқан. Еңбек бағдарламасының жас кәсіпкер жобасы аясында ауданымызда өткен жылы 354 азамат, оның ішінде көп балалы аналар бар. Жастарымыз бар, мүмкіндік шектеулі азаматтар, осылар 354 азамат, мінекей 505 мың теңгеден қайтарымсыз несие алып өз кәсіптерін бастап кетті. Осы жұмыстарды біз биылғы жылда ары қарай жалғастыратын боламыз. Бұдан бөлек ауданда өткен жылы шағын және орта бизнес бойынша тағы да 32 жоба іске қосылған. Жергілікті 195 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Айта кетейік, өткен жылы Түркістан облысында 110 мың отбасына атаулы әлеуметтік көмек көрсетілген. Биыл 93 мыңға жуық көп балалы отбасына жәрдемақы төленеді. Оның ішінде 50 мыңнан астам тұрмыс төмен отбасының балаларына кепілдендірілген әлеуметтік пакет берілмек. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар, Түркістан.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жамбыл облысы Сарысу ауданында жұмыссыз жастар кәсіпкерлікке бет бұра бастады. Жуырда 20 адам қайтарымсыз грант алып кәсіпкер атанды. Өз ісін бастауға ниеттеніп еңбекпен араласқан азаматтарға 35,5 миллион теңге үлестірілген. Қаражат алғандар негізінен өндіру, өңдеу ісіне ден қойып отыр. Нұржан Оңалбеков Шалғайдағы Үйім ауылында шағын құс шаруашылығын ашты. Ол кәсіптің осы түрін теледидар арқылы көріп, өз ісін бастауға бел буған. Алайда қаражаттың жоқтығы қолбайлау болып, біраз бос жүріп қалыпты. Кейін жаңа бизнес үшін қайтарымсыз грант барын естіп, аудандық әкімдікке жүгінді. Сәті түсіп, жобасы демдем ақылданды. 1,5 миллион теңге қайтарымсыз грант алып, қазір шаруасын дөңгелетіп отыр. Жем жеп, жылы күйер, күтім жақсы көреді. Күтімің жақсы болса, жем жұмыртқанда жақсы өріп бұларға. Ана бөдене келетін болсақ, бұл өзі нәзік, әрі ерекше күтімді қажет етеді бұған. Бұған да со арнайы өзінің жемін беріп, енді-енді үйреніп отыр, енді-енді көбейіп келатыр. Ауа райында суық болып, қолайсыздау болып отыр бұларға. Шағын кәсіп иесі қорасында 250 тауық, 100 шақты бөдене асырап отыр. Келешекте санын көбейтіп, өнімді аудандық нарыққа шығармақ. Бірақ әзірге сұраныс аз. Жұрт бөдене жұмыртқасының пайдасын толық түсінбей отыр, дейді ауыл кәсіпкері. Оның пайдасы денсаулыққа пайдалы. Іш құрылыс, асқазан, біраз ем болады, табиғи ем болып. Ауыл тұрғындар өздері емге алып отыр. Енді шамалы ем қасиеті бар екенін білетіндер өздері алып жатыр. Жалпы қайтарымсыз гранттар байқау негізінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында беріледі. Былтыр оған 58 адам қатысып, 20 жоба үздік шыққан. Негізгі ұтып алған азаматтардың кәсібі өндіруге, өңдеуге бағытталды. Бұның ішінде қауынқақ өндірісін дамыту жобасы бар. Құрылыста қолданатын қолғап шығару. Бұлардың барлығы бүгінгінге қажетті құрал-жабдықтарын алып, өзінің кәсіп ашатын орын жайларын дайындап, кәсібін ашуға кірісті. Айта кету керек, бұл байқауға тек қана инновациялық бағыттағы бизнес идеялары бар азаматтар қатыса алады. Биыл жыл басынан бері 18 адам 40 миллион теңгенің жобасын ұсынып, құжаттарын өткізіп қойды. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, хабар, Тараз. Қарағандылық оқушылар Хәкімі Байдың асыл қазынасын ел арасында кеңінен насихаттауда қолға алды. Бұл жола олар ұлы ойшылдың шығармаларын қоғамдық көлік ішінде орындап, халықтың ықыласына бөленді. Ақынның әндерін жұрт жатқа білетін болып шықты. Жолаушыларға тосын сый жасауға автопарк басшылығы да атсалысқан. Бұл күні оқушылар сондай-ақ Абайдың қара сөздері жазылған танымдық плакаттар автобус ішіне де ілінген. Ақынның 175 жылдығына арналған шаралар алдағы уақытта да жалғаса бермек. Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 30-шы гимназиясында түрлі клубтар ашылды. Яғни олардың ішінде әрине еріктілер клубы да ашылды. Ол еріктілер клубының аты World Team деп аталынады. Осы еріктілер клубының ашылуына байланысты және де Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына байланысты біз бүгін нөмір 2-ші автотұрақ бекетінің жетекшілерінің рұқсатымен Абай Құнанбайұлының қара сөздерін осы қала тұрғындарына дәріптеп насихаттау біздің жалпы бүгінгі біздің мақсатымыз.